Жапонияның орталық банкі теріс пайыздық мөлшерлемені 0,1 пайызға төмендету туралы шешім қабылдады. Бұл меже қаржы институттарының ағымдағы есеп шоттарына 1 ақпаннан бастап енгізілетін болады. Осы шараны енгізу үшін банк кеңесінің 5 мүшесі жақтап, қалған 4-теуі қарсы дауыс берген. Осылайша билік инфляцияға мақсатты көрсеткіштерді 2 пайызға жеткізуді көздеп отыр. Жапония банкі егер қажеттілік туындаса теріс мөлшерлеме деңгейін одан әрі де төмен түсіретінін мәлімдеді. Сонымен қатар ақша қорын көбейту үшін мемлекеттік облигациялар мен құнды қағаздарды сатып алынуы мүмкін. Қытай мен дамушы елдерде дағдарыс күшеюі мүмкін. Олардың даму уақыты белгісіз күйде қалып отыр. Осындай құбылмалы ахуал әлемдегі қаржылық жағдайдың тұрақсыздықтан арыла алмай отырған білдірсе керек. Жапония банкі осы жайсыз жайттардың алдын алуды көздейді.